Арман Терекурумен, Қызыл жарнасында күндізгі жаңалықтар студияда тоқтар ғалым. Облыстық мәслихат депутаты Еркебұлан Мәмбетов, Хабит Мүсірепов ауданына жұмыс сапармен барды. Облыстық мәслихат депутаттармен бірге ол маңызды әлеуметтік нысандар құрылысымен, мектептердің жолдардың жөнделуімен, үйлерге су тарту жұмыстарының барысымен танысты. Сүт фермаларының құрылысы жерлес аграрийлер үшін басты міндеттің бірі. Бүгінгі күні өңірімізде мұндай нысандардың саны күннен күнге көбеюде. Мәселен, астық привольный жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 640 басқа шақталған кешенін құрылысын 80% аяқтады. Жобаны іске асыруға кәсіпкер 1 миллиард 700 миллион теңге көлемінде қаржы жұмсаған. Қазіргі таңда ірі қараның 316-сы әкелінді. Қалғаны тамыз айында күтілуде. Сүт тауарлы кешенде жұмыс істейтін сауыншылар мен малшылар баршылық. Оларға жалақыларын уақытылы төлейміз. Жалпы маман тапшылығы жоқ. Жем азық пенде толық қамтамасыз етілдік. Әзірге қиыншылықтар жоқ. Ал бұл өңіріміздегі алғашқы ірі су тазарту ғимараттардың бірі. Жобаны іске асыру 2018 жылы басталды. Қаржыландырудың жалпы сомасы 3 миллиард теңгеден асады. Қуаттылығы тәулігіне 3000 текше метрді құрайды. Тұрғындар мен кәсіпорындардан шыққан барлық сарқынды сулар бірыңғай жүйемен тазарту құрылыстарына жіберілетін болады. Осылайша экология жақсарып, аудан тұрғындары көктем күз мезгілінде шағымданатын иіс жоғалады. Станция уникальна тем, что нысанның бас ерекшелігі жабық типте болуы, сондай-ақ 10-15 мың тұрғыны бар елді мекендерде ағындар тұрақты емес. Егер ашық болса, су қатып қалады. Бұл өз кезегінде бірқатар қиындық келтіреді. Мұндай жағдайда бәрі жер астындағы резервуарларда сақталады. Желілерді біз толықтай салып біттік. Ғимаратта дайын. Енді жабдықты жеткізу қалды. Кейін депутаттар Нежинская орта мектебіне барды. Биыл еңбек бағдарламасы аясында күрделі жөндеуге 140 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Осылайша шатыр қалпына келтіріліп, пластикалық терезелер қойылды. Еден жөнделіп, электр жарығы мен жылту жүйесі ауыстырылды. Мұнымен қоса қабырғалар мен төбелер безендірілді. Жаңа оқу жылын 150 оқушы жаңартылған ғимаратта бастайды. Социальное партнерство өте жақсы ұйымдасқан. Осында үнемі жұмысты бірге жасап отырамыз. Оқитын мектеп бағдарламасы бойынша да бізге үнемі көмегін беріп отырады. Қазір осы жергілікті аудан басшыларының тапсырмасымен акция өткізіп жатырмыз, мектепке кітап сыйла деген. Аудан орталығындағы жастар стадионында да қайта құру жұмыстары жүргізілді. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында жөндеу жұмыстарына 45 миллион теңге бөлінді. 2021 году уже выделено более 588 миллионов теңге. 2021 жылы 588 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Аудан орталығында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысын қолға алмақпыз. Сондай-ақ ауданда 8 шағын футбол алаңы, 5 жаттығу кешені және 2 жаттығу алаңы салынады. Акт және тренажер залдары, кітапхана және дайындыққа арналған бөлмелер. Өткен жылы аудандық мәдениет үйінде 70 миллион теңгеге жөндеу жұмыстар жүргізілді. Сондай-ақ облыс әкімінің тапсырмасымен ғимараттың екінші қабатында шағын жаттығу залы ашылды. Майгүл Сейілбек, Илья Кудряков, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Ең асыл шынайы махаббатқа тек қарапайым адамдар ғана лайық. Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрының ұжымы көрерменге серб жазушысы драматург Бронислав Нушичтің «Обыкновенный человек» пьесасының желісі бойынша сахналанған «Қарапайым адам» спектаклін ұсынды. Оның қоюшы режиссері Тәжікстанның еңбек сіңірген қайраткері аты әйгілі Барзу Абдуразақов. Шымылдығы қара шаңырақта ашылған қойылымды арна тілшілерде тамашалап қайтты. Шынайы махаббатқа қарапайым адам ғана лайықты. Өзінің пьесасында серб жазушысы Бронислав Нушич адам бойындағы ең бағалы қасиет ол қарапайымдылық екенін көрсеткісі келген. Сондықтан да оның «Обыкновенный человек» атты туындысын қазақ ұлтына тән етіп өзгерттік те көрерменге үн қаттық, дейді спектакльдің қоюшы режиссері Барзу Абдуразақов. Упускай самые простые вещи. Біз күнделікті күйбең тіршілікпен жүріп, өмірдегі қарапайым сәттерді бағаламаймыз. Біздің болмысымыз, бақытымыз да сол қарапайым нәрселерге негізделген. Әрбір адам осы өмірге келгеніне қуануы керек. Тіпті таңертең тұрып бір шынайы кофе ішкеннің өзі бақыт емес пе? Спектакльдегі әрбір кейіпкердің өзіндік тарихы бар, бірақ солардың барлығын қарапайымдылық, махаббат, адамгершілік біріктіреді. Қойылымдағы оқиға желісіне келер болсақ, аты кеңес одағына танымал жас ақын Ақжан саясаттысына бір-екі шумақ өлең жаза, қаламгердің жыр жолдары
жазбалары газет бетіне басылып, оқырман қауымның қолына жетеді. Бұл әрине шенділерге ұнамай жас ақынға іздеу салады. Барар жер таппаған соң досының үйін паналап, оның жақындарымен басқа кісі ретінде танысады. Сөйтіп жүріп, ақшаның өлеңдерін сүйіп оқитын сол үйдің қызына ғашық болады. Өзінің кім екенін айтса, билік қолына тапсырып жібере ме деп, абақтыдан үріккен күйде Ақжан Төлебай деген атпен сол үйде біразға тұрақтайды. Ақыр соңы шындықтың бет ашылып, оқиға жақсылықпен аяқталады. Қазір мына пандемиядан бәрі шаршап кетті ғой. Мынау драма, трагедия, психологиялық қиын спектакльдердің барзу қайтын барзу. Мүмкіндігінше халқы демалатын, халық бір рахаттанып отыратын, жан дүниесімен демалатын, күлетін, сондай бір басқа, бір жарық әлемге кетіп қалатын, кезіндегі ретро әлемге кететін бір спектакль болса деген ниет білдірген. Ол кісінің өзі осы пьесаны ұсынды. Біз оны Бронислав Нушичтің пьесасын «Обыкновенный человек»ті қазақша аударып, өзіміздің қарапайым адам болып, пьеса ұжымға ұнады. Режиссер ғанан, бәрімізге ұнады. Азия, Европа елдерін аралап, түрлі театр сахналарында 130-дан астам спектакль қойған атайгілі режиссер Барзу Абдразаков Сабит Мұханов атындағы Қазақ сазды драма театрының сахнасында осымен екінші спектаклін сахналап отыр. Бұған дейін 2015 жылы «Ревизор» комедиясын көрермен назарына ұсынған болатын. Алдағы уақытта бірігіп атқарар жұмыс көп дейді ол. «Қарапайым адам» қойылымы 18-ші және 19-ші маусым күндері қайта сахналанбақ. Нұрсұлтан Тілектесов, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Әзірге айтар хабарымыз осы, алда орай болжамы. Аман сау болыңыздар.